қасиеттердің бірі. Бұл мұсылманның бойынан табылуы тиіс ерекшелік. Құранда Алла Тағала астағазу билля уәлләзина әлә әманатихим уәһдихим рауун. Садақаллаһул азим. Яғни мұсылмандар осылай сипаттайды. Олар өздеріне берген аманатқа жауапты қарайды, қиянат жасамайды, және де уәделерінде тұрады. Міне осы нәрсе. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәлам өзінің хадисінде мұнафықтардың белгісі үшеу, аләмәт мұнафиқ сәләса. Уәде берсе, уәдесінде тұрмайды, аманат берілсе, қиянат жасайды, және өтірік сөйлейді. Осы үш қасиеті деп айтады. Сондықтан да аманат дегеніміз, қарасаңыз, мұсылманға тән қасиет. Абу Хурайрадан келген риуаятта Алла Тағаланың алдына аманатқа қиянат жасаған кісілерді алып келеді екен. Сонда Алла Тағала, ей пенде, саған берілген аманат қайда деп сұрайды. Әлгі жерде қиянат жасаған пенде. Уа Раббым, аманат о дүниеде қалды. Ол дүние өтті. Бұл ақырет емес пе деген уақытта, жоқ, саған берген аманатты алып кел деп осы сұрақ үш мәрте қайталанады. Жан жағына қарай бастайды. Қараған уақытта дүниеде алған аманаты хауия деген тозақта көрінеді екен. Апырмай, бұл менің аманатым ғой деп, сол аманатты алып келу үшін секіреді құзға. Құзға секіргенде аманатын алып, қайта шыға берген уақытта аманаты төмен түсіп, ол да хауия деген тозаққа кете барады екен. Қарасаңыз, аманатқа қиянат жасаған кісінің ақыреттегі жазасы осы екен. Алла Тағаланың өзі есеп алады. Алла Тағала пендесін осы аманат арқылы сынайды екен. Сізге уақытша бір мүлік береді, дүние береді, немесе бір кісі сізге зат береді. Белгілі уақыттан кейін сол затты сіз иесіне қайтаруыңыз керек. Ал сол аралықта сіз және аманатқа тапсырылған зат екеніңіз қалғандықтан, бәлкім мен ешкім бақылап тұрған жоқ қой, көріп тұрған жоқ қой деген пенделік ойға түсіп, ақылыңыз мен жүрегіңіздегі жаман мен жақсы таласы басталады. Апырмай, осыны пайдалансам қайтеді, өзіме иемденсем қайтеді, бәлкім ұмытып кетер. Жоқ, осы жерде ақыл парасатты жеңдіріп, иманыңыз арқылы есебі бар деп осы сынақтан аман есен құтылсаңыз, аманатқа қатысты борышты өтегеніңіз болып табылады.